Баршаңызға сәлем, сіздермен Гүлсая, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге сәбізден рулет жасап көрсететін боламын. Дәмі өте ерекше, жұмсақ, және де дастарханыңыздың сәнін ашып тұратын болады. Міндетті түрде видеоның соңына дейін қараңыздар. Ең алдымен сәбізімізді жақсылап жуып, тазалап аламыз да, үккіштің ең кішкентай көзінен осылай үккіштен өткізіп алатын боламыз. Егер сізде үккіш болмаса, осылай блендердің көмегімен өткізіп алсаңыздар да болады. Барлығын өткізіп алғаннан кейін табағымызға кішкене ғана майды құйып, қызғаннан кейін шамамен 10 минуттай жай отта осы сәбіздерімізді қуырып алатын боламыз. Қатты отта болмайды, міндетті түрде жай отта немесе баяу отта қуыруларыңыз қажет. Дәл осы видеоның астына описание бөлімінде толық рецепті қалдыратын боламын. Сол жерден толық құрамын қарай аласыздар. Міндетті түрде араластыруды ұмытпаңыздар. Баяу отта шамамен 10 минуттай қуыратын боламыз. Сәбізіміз пісіп жатқан кезде біз жұмыртқаларымыздың ағынан және сарысынан бөліп алатын боламыз. Міндетті түрде ыдыстарыңыз өте құрғақ болу қажет. Егер де жұмыртқаларыңыз майда болатын болса, яғни кіші болатын болса, 5 жұмыртқа қосуыңыз қажет. Мына жерде менде жұмыртқалар өте үлкен болғандықтан 4 жұмыртқа қосылған. Видеода көріп тұрғандарыңыздай міндетті түрде үлкен ыдысқа біз ақуызымызды саламыз, және де кішкене ыдысқа сарыуызды салатын боласыздар. Дәл осылай 4 жұмыртқаны әдемілеп бөліп аламыз. Осы кезде біздің сәбізіміз пісті. Міндетті түрде бөлек ыдысқа түсіріп аламыз да бөлме температурасында суытатын боламыз. Ақуызымызға кішкене ғана шым-шым тұзымызды сеуіп, миксердің көмегімен өте төменгі жай жылдамдықта бастап, әрбір минут сайын жылдамдықты көтеріп отырып, миксерлейтін боламыз. Дәл осы видеодағыдай үлкен аппақ көбік болғанша миксерлейтін боламыз. Яғни біздің ыдысымызды төңкерген кезде ешқандай да біздің ақуыздарымыз ағып кетпеу керек. Яғни өз формасын ұстағанша миксерлейтін боламыз. Мінекей дәл видеодағыдай болуы қажет, яғни өз формасын жақсы ұстап тұру қажет. Сәбізіміз суығаннан кейін үстіне дәміне қарай қара бұрыш саламыз, және де сарыуызымызды қосатын боламыз. Сарыуызымызды салғаннан кейін дәміне қарай кішкене тұз қосамыз. Менде ол жері түспей қалыпты. Барлығын салып болғаннан кейін жақсылап лопатканың көмегімен араластыратын боламыз. Бір келгі масса болғанша толықтай араластырамыз. Құрметті менің көрерменім, маған әлі тіркелмеген болсаңыз, менің каналыма тіркеліп, қоңырауша белгісін басуды ұмытпаңыздар. Барлығын жақсылап араластырып болғаннан кейін біз ақуыздарымызды 3 бөлікке бөліп, әрбір бөлікті жақсылап араластыратын боламыз. Дәл видеодағыдай. Барлығын бірден салып жібермейсіздер, барлығын бірден салып жіберсеңіздер, араластыру қиын болады. Дәл осы видеодағыдай жақсы қоспа болып шығуы қажет. Төменнен жоғарға қарай осылай әдемілеп араластырасыздар. Ендігі кезекте пергамент қағазымызды осылай дайындап аламыз да, үстіне біз қоспамызды құятын боламыз. Егер де пергамент қағазыңыздың сапасы нашар болса, міндетті түрде астына май жағуды ұмытпаңыздар. Менде дәл қазір поклан қағазы болғандықтан ешқандай да май жақпаймын. Барлығын жақсылап құйып алғаннан кейін лопатканың көмегімен әдемілеп жан-жағына қарай жаятын боламыз. Барынша тегіс қылып жаюға тырысыңыздар, сол кезде сіздің рулеттеріңіз біртегіс және әдемі болып шығатын болады. Пешімізді алдын ала 180 градуста қыздырып, шамамен 20 минуттай пісіріп алатын боламыз. Мінекей біздің рулетіміз пісті. Қараңыздар, өте жұмсақ және осындай ешқандай да жабыспайды. Ендігі кезекте салмасын дайындайтын боламыз. Ол үшін осындай творожный сыр қажет болады. Мен ылғи да осы сырды қолданамын. Дәмі өте керемет, сіздерге де кеңес беремін. Сонан кейін осы творожный сырдың қасына зелень қосуыңыз қажет. Укроп немесе көкжуақ қосуыңызға да болады. Менде қазір салат жапырақтары, мен осы салат жапырақтарын майдалап, турап қосатын боламын. Мінекей барлығын жақсылап, барынша майдалап турап алдым. Біздің коржымыз жақсылап суығаннан кейін дәл осы видеодағыдай аударатын боламыз. Пергамент қағазымыздан босатып, қараңыздар, ешқандай да жабыспай, өз формасын сақтап, әдемі болып пісетін болады. Және де творожный сырымызды осылай әр жерге салып шығатын боламыз, дәл видеодағыдай.
Барлығын жақсылап салып болғаннан кейін лопатканың көмегімен жақсылап әдемілеп барлық жеріне жеткізіп жағып шығатын боламыз. Бұл жерде қаншалықты начинкаңыз, яғни салмаңыз көп болса, соншалықты сіздің сәбіз рулеттеріңіз әдемі болып шығады және дәмді болып шығады. Барлығын жақсылап әдемілеп жағып болғаннан кейін үстіне арасына осылай салат жапырақтарын сеуіп шығатын боламын. Байқап тұрсаңыздар, үй жағдайында өте қолжетімді заттардан жасалады. Тек сізде творожный сыр болса болғаны, дәл осы сәбізден жасалған рулетті жасай аласыз. Барлығын салып болғаннан кейін осылай дәл видеодағыдай орап шығатын боламыз. Қатты қыспайсыздар, осылай әдемілеп орап шығамыз. Міндетті түрде орағаннан кейін пищевой пленкаға салып, бір күнге холодильникке қалдырамыз. Менде бір күн тұрғаннан кейін осылай кесіп дастарханға ұсынсаңыздар болады. Үйіңізге бір күн бұрын қонақ келер алдын жасап қойсаңыз, өте әдемі және дәмді болып тұрады. Егер де менің видеом ұнаса, менің каналыма тіркеліп, қосымша белгісін басуды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Гүлсая ас болсын.